Менің атым Аружан, күйеуім Ерлан, екеуміз 6 жылдан бері бірге тұрамыз. Басында біздің өміріміз өте бақытты еді. Ол маған гүл сыйлап, әр мерекеде ерекше қуантатын. Бірақ соңғы айларда Ерлан өзгеріп кеткендей болды. Телефонын ешкімге көрсетпейді. Түнде біреумен сыбырлап сөйлеседі. Мен бастапқыда мән бермедім. Бірақ бір күні менің өмірімді өзгерткен оқиға болды. Бір кеште Ерлан душқа кіріп кетті. Ал оның телефоны үстелде қалды. Телефонға бір хабарлама келді. Экранда жазу тұр: мен сені сағындым, жүрегім қатты соғып кетті. Қолым дірілдеп телефонды аштым. Сол сәтте мен күтпеген нәрсені көрдім. Хабарламаны жазған адамның аты Диана. Чатты оқыған сайын менің көзіме жас келді. Олар бір-біріне жылы сөздер жазған. Тіпті кездескендері туралы да айтқан. Мен сенбедім. Мүмкін бұл ескі чат шығар деп өзімді жұбаттым. Бірақ соңғы хабарлама бүгін жазылған еді. Ерлан душтан шыққанда мен ештеңе білдірмедім. Бірақ сол күннен бастап менің ішімде күдік пайда болды. Ол кешке қайтадан біреумен сөйлесті. Телефонын жасырды. Менің ойымда бір ғана сұрақ болды: менің күйеуім шынымен басқа қызбен кездесіп жүрме? Бір күні мен Ерланды жасырын бақыладым. Ол жұмыстан кейін қаладағы кафеге кірді. Ал бірнеше минуттан кейін оған бір қыз келді. Ұзын шашты, әдемі қыз. Мен оларды терезеден көріп тұрдым. Олар күліп сөйлесіп отырды. Сол сәтте жүрегім сынып кеткендей болды. Үйге келген соң мен шыдай алмадым. Ерлан, сен Диана деген қызды танисың ба? Дедім. Ол бірден үнсіз қалды. Бірнеше секундтан кейін ол ауыр күрсінді. Иә, танимын. Бұл жауап мені одан сайын шошытты. Мен көз жасымды ұстай алмадым. Сен мені алдадың ба? Дедім. Бірақ Ерлан күтпеген сөз айтты. Жоқ, сен ойлағандай емес. Сөйтсем Диана оның қарындасы екен. Олар көп жыл бұрын ренжісіп кеткен. Жақында ғана қайта байланысқан. Мен бір сәтке не айтарымды білмей қалдым. Мен өзіме қатты ұялдым. Мен күйеуіме сенбеппін. Ерлан маған қарап жай ғана айтты: Аружан, сен маған сенуің керек еді. Мен үнсіз қалдым. Өйткені ол дұрыс айтқан еді. Сол күннен кейін біз ұзақ сөйлестік. Біз бір-бірімізге ашық болу керек екенін түсіндік. Құпиялар күдік тудырады, ал күдік махаббатты бұзады. Сол бір телефон менің өмірімді өзгертті. Мен бір нәрсені түсіндім: сенім кез келген отбасының ең үлкен тірегі. Егер сенім жоғалса, бәрі жоғалады. Ал біз сенімді қайтадан таба алдық. Сондықтан біздің махаббатымыз бұрынғыдан да мықты болды. Сол оқиғадан кейін біздің өміріміз қайтадан тынышталғандай болды. Бірақ менің ішімде бір сезім кетпеді. Мүмкін мен бір нәрсені дұрыс түсінбедім бе деген ой мазалай берді. Ерлан бұрынғыдай жылы сөйлеседі, күледі. Бірақ кейде оның көзі бір түрлі мұңды көрінетін. Бір күні тағы да бір жағдай болды. Түнде Ерлан ұйықтап жатқан. Ал оның телефоны тағы да дыбыс шығарды. Мен қарағым келмеді. Өзіме, сен күйеуіңе сенуің керек дедім. Бірақ қызығушылық жеңіп кетті. Телефонды аштым. Хабарлама тағы да Дианадан еді. Ертең міндетті түрде кездесейік. Маған сенің көмегің керек. Бұл жолы мен одан сайын ойланып қалдым. Келесі күні Ерлан таңертең ерте жұмысқа кетіп қалды. Бірақ кешке дейін үйге келмеді. Телефонына хабарластым. Мен жұмыстамын, кешігемін деді. Бірақ мен оның даусынан бір түрлі қобалжуды сездім. Сол кезде мен бір шешім қабылдадым. Кешке қарай мен такси шақырып қала орталығына бардым. Өйткені Ерланның машинасын сол жақтан көргенмін. Мен айналаны қарап жүрдім. Бір кезде мен оны көрдім. Ол тағы да сол қызбен сөйлесіп тұр екен. Бірақ бұл жолы олардың жүзінде күлкі жоқ еді. Олар бір нәрсені қатты талқылап жатқандай көрінді. Мен жақындап бардым. Сол кезде Диана жылап тұрды. Ал Ерлан оны жұбатып жатты. Мен ашуланып: Ерлан, бұл не болып жатыр? Дедім. Екеуі де маған қарап қалды. Диана көз жасын сүртіп жай ғана айтты: мен бәрін түсіндірейін. Диана бізге қарап ауыр күрсінді. Мен шын мәнінде Ерланның қарындасымын, бірақ мәселе басқа деді.
Сөйтсем олардың әкесі ауыр жағдайға түсіп қалған екен. Диана жалғыз өзі бәрін басқара алмай, Ерланнан көмек сұраған. Ал Ерлан мені уайымдамасын деп бұл туралы айтпаған. Мен үнсіз қалдым. Өйткені бұл шындық мен ойлағандай емес еді. Үйге қайтып келе жатқанда мен көп ойландым. Мен күйеуімді күдікпен бақыладым. Телефонын тексердім. Оның соңынан ердім. Ал ол тек отбасы мәселесін шешіп жүрген екен. Сол сәтте мен өзімді өте кінәлі сезіндім. Үйге келген соң біз ұзақ сөйлестік. Мен Ерланнан кешірім сұрадым. Ал ол жай ғана күлімсіреп, бастысы біз бір-бірімізге шындықты айттық деді. Сол кезде мен тағы бір нәрсені түсіндім. Отбасында ең маңыздысы сенім. Егер сенім болмаса, кішкентай нәрсенің өзі үлкен жанжалға айналады. Ал біз бұл сабақты өз өмірімізден үйрендік. Бүгін сол оқиғаға бірнеше ай өтті. Біздің өміріміз қайтадан тыныш. Кейде мен сол бір күнді есіме аламын. Егер мен күйеуімнің телефонын ашпағанда, мүмкін біз бұл әңгімені ешқашан талқыламас едік. Ал қазір біз бір-бірімізді бұрынғыдан да жақсы түсінеміз. Өйткені кез келген махаббаттың ең үлкен күші сенім мен ашықтық. Осындай өмірлік хикаяларды тыңдағыңыз келсе, лайк басып, каналға тіркеліңіз, келесі хикаялар одан да қызық болады. Соны жіберіп алмау үшін каналға тіркеліп, лайк басып қолдап кетіңіз.